Selamet seme görümendir. Bugün sizlermen seme güşşeye filmini şol jasaymız. Sankyu, kız, dostlar jok. Atanas qaytıs bolğan kedi scenarist. Bıraq qazir onu wayındap jürgen jalğız närse uyqu. Ol adam sıyaqtı uyqtay almay jürgenine mine jarty jıl boldı. Öytkeni är bir uyqa ketken sätinde onun tüsine saytan enip onu taza tozaq qaynaldıradı. Bugünkü tüsinde ol poyzda jürgende saytan gelip şaşınan ustap alıp poyzdın astına basın soğup öldürip tastağan sätinde uyqısından atıp duradı. Esin jıyıp bir nese jazayın dep edi esikti Peter kocayını tokulatıp, sağan tamak alıp gelim deyken solaydı. Jigit ol aşa sıraydı. Al mende kök tıyın jok dep, aynadan asıp, kaşıp kededi. Köşede jürüp, ol kezinde barğa mamandarın esine aladı. Ol kimge barmadı desenşi. Psikologlar, dergeller, ğalımlar men dini kizmetkeller. Er qaysı tüske qatısı, özlerinin oylarını aytkan men, olardın eş qaysı oğan kömektes almağın tärizdi. Köşedek satuştan, jumurtkasız qaymaqşa sıraydı. Sebebi jigittin kötinde kök tıyın jok. Degenmen, erkek onu ayap, jumurtka қосып береді. Тамақ әзірленіп жатқан сәтінде ол арғы бетте кафеге көз тастайды. Онда оның крашы Хуа Эр есімді қыз жұмыс істейді. Алғаш рет ол қызды бірнеше жыл бұрын қыз өзінің группасымен әндеп жатқанда жолықтырған болатын. Жігіт бірден оның даусына ғашық болып, әлі күнге дейін қызды ойынан шығармайды. Тағамы әзір болып, жейін деп отырмақшы еді, аяқ астынан оны бір еркек түртіп, өлердей үркітіп жібереді. Бұл оның менеджері Санджи екен. Ол одан қашып, жолай құймақшасын түсіріп алады. Ақыр аяғында шаршап жүрген жігітті менеджері бәрібір ұстап алып, кафеге алып келіп, өзінің тамақ жегеніне қаратып қойып, неге контрактты бұзып, кітапты дер кезінде аяқтамадың деп ұрса бастайды. Сангю, түсінесіз бе, ұйқысыздықтан менің жазу қабілетім нашарлап кетті деп ақталмақшы болып еді, бірақ Санджи доғар. 10 күннің ішінде сценарий әзір болсын деген қатал талап қояды. Одан соң жігіт пәтеріне келіп еді, ол жабық. Ал заттарының барлығы дәлізде тұр. Пәтер қожайыны ақыр оны қуып жіберіпті. Кафеге барып, сценарий жазуға кірісейін деп еді, қарны ашып, жазғысы келмей, ұйықтап қалады. Түсінде тағы да сайтан келіп, оны мойнын қылқындырып, басын столға ұра бастайды. Азанда түсінде өлген соң қайта оянып, ноутбугын таба алмай алады. Ноутбугын жоғалтып, ақшаның жоқсыздығынан, ненің түс, ненің өң екендігін ажыратудан әптен шаршаған жігіт Санджиға өз-өзімді өлтіріп, әке-шешеммен қайта қоштасам деген SMS жазып жібереді. Секіру орны ретінде оның жауапсыз ғашығы Хуа Эрдің кафесіне қарама-қарсы тұрған ғимаратты таңдап, аяғын созып құлауына әзір қалғанда, құймақша сатушы балақай, тегін тамақтанғың келмей ме деп ойын бөледі. Еркек жоғары көтеріліп, аш жігітке құймақшасын беріп, балам, адамдардың өлімімен түстерге қатысты әртүрлі пікірлер бар. Түс көріп жатқанда тез оянуың үшін өз-өзіңе «мен ұйықтап жатырмын» деп айтып көрші, не болар екен деп оймен бөліседі. Сангю түн болғанша Хуа Эрді шатырдан бақылап, тамаққа ақша іздеп, өзінің телефонында сатып жібереді. Ол ақшасы да түкке жетпей, маркеттен азық-түлік ұрлап кеткісі келеді. Бірақ камераны көріп, ол ниеттен бас тартады. Үйі жоқ жігіт дүкеннің жанында тамақтан отырғанда оған күтпеген адам келеді. Хуа Эр келіп, оған қамқорлық танытады. Жігіт тоқта, бұл шіли өтірік болып кетті. Бұл түсім, ал мынау сайтан деп түсін өңінен ажатып алады. Сайтан оны ұстап алып, ішіне қылыш тығып, айнаға лақтырып жібермекші болады. Бірақ шынайы өмірде оған қарап тұрған сатушы жай-жай қимылдап жатқан жігітті байқайды. Сангю шалдың кеңесін есіне алып, сайтан оны енді лақтырайын деп тұрған сәтінде оянып кетеді. Бірақ сонда да өңіне оралса да айнадан ұшып бара жатыр екен. Жерге құлап қарап қалса, қолында сайтанның қылышы тұр. Жігіт сатушы шақырған жедел жәрдем келмей тұрып, ол жерден сытақ алып, қолында қылышқа тамсанып, түсінбе өңбе деп түнді паркте өткізеді. Таң атысымен ескі құсқы заттар сатылатын базарға келіп, қылышын сатып жібермекші болады. Бірақ барлық назар оның қылышына қадалып қалғанын көріп, оның қолындағы не болса да өте құнды нәрсе екендігіне көз жетеді. Ойланып алып, оны ломбардқа алып баруды шешеді. Ол жақта жігітке қылыштың шынайы бағасын төлейді. 20 мың. Жігіт оу деп уақытын құртпай, дүкеннен жаңа ноутбук іздеп, жақсы жерден қарын тойдырып алып, қымбат қонақүйге жайғасып алады. Түн келе салысымен дәрі ішіп, ұйқысы келген күтеді. Түсінде де ол дәл сол отельде оянады. Сөйтіп бөлмесінен шығып, дәлізді тексере бастайды. Ол жерде құнды вазаны ұстап, өз-өзіне «мен ұйықтап жатырмын» деп айтып еді, бірақ еш нәрсе болмайды. Тағы сәл жүрбеді, дуалды бұзып, қолына алып алтыннан жасалған балта ұстаған сайтан шығады. Сайтан оны ары-бері лақтырып, жігіт ауыр жарақаттанады.
Bir-iki soqqudan keyin Sanyu baldanı ustab alıp, "Men uyqtab jatırmın" dep aytıp, sol jerde eşqanday jarahatsız baltamen birge oyanıp kete saladı. Quangan jigit baltanı qaytadan lombardqa satıp, biraz aqsha alıp, onu kölikke, qımbat kiyimmen, qızdarmen içindik içüge jaratadı. Biraq nazik jandarmen bölmesine kele jatqanda, olardı içke kirgizbey, qaytarğa taksiye aqshalarını berip, esigin jawıp, jaŋı ätisti tekserip körmekşi boladı. Uyqtar alında ol, içinde qundı jadigerleri bar muzeydiñ suretine qarap jatadı. Oy iske asıp, jigit surette görgen muzeydiñ içinde tüs köredi. Sanqiu saytan kelmes burun içtegi asa bağalı antikvariattarga tamsanıp, orındıkka otırıp alıp uaqt ötkizedi. Biraq saytan bol jolu onun josparın buzıp, oğan pulemet alıp keledi. Jigitti aynalıp jürüp atlay bastaydı. Keyipkerimiz odan qaşa almay akır tüsünde öledi. Uyqusunan tura salıp, "Joq, isti ayağına deyin jetkizem" dep uyqtatatın därler iship, tüsüne oralıp, qaytadan saytandan qaşıp, erekşe sekiriş jasap, "Men uyqtap jatırmın" dep aytıp turıp, özmen birge eki qond ekspon атты алып кетеді. Жігіт қолында тұрған байлығымен бірге көзін ашады. Бұл жолы Санкию жәдігерлерді бай адамдармен жұмыс істейтін беделді антикварларға сатады. Олар оған 2 миллион беріп, оған мына заттарды қайдан алып жатсын деп сұрақ қояды. Бірақ жігіт олардың сауалдарына жақсы жауап беріп, құтылып кетеді. Кейінірек жігіт шопингтен келе жатыр еді. Оған Санкию өліп қалды деп ойлап жүрген Санжи келіп жетеді. Жігіт оны ресторанға шақырып, "Мә, саған қарыз ақшаларым және де бауырым, мен енді жазушы емесмін" деп аузын жауып тастайды. Келесі күні өзіне сенім жинап, жігіт ақыры Хуа Эрдің кафесіне келіп, өзіне латте кофесін тапсырып, "Мені таныдың ба" десе, қыз "Жоқ" деп жауап береді. Одан "Неге кофе ғана сатып жүрсің" деп еді, қыз "Менде клиенттер аз. Ал дүкен қойын десем, қарызға кіріп кетуге қорқамын" деп оймен бөліседі. Кешке жігіт оның байының сырын неде екендігін білгісі келген Санжи мен ішімдік ішіп отырады. Мас жігітті отельге алып келіп жатқызып кеткенде болып қайта оралып оның әмиянына шектеріне қарап отырады. Кенеттен Санкию алтын шынжырға толы қолмен ояна салады. Оның құпиясын біліп өтінем, "Мен де сенімен жұмыс істейін" деп жалынып жатырады. Жігіт "Көрейік, ойланайын" деп Санжиге үміт сыйлайды. Ертесі толы ақшамен қыза келіп оның кафесін сатып алып, "Кафені енді сен басқар. Пайданы екіге бөліп аламыз. Бірақ минутқа кетсек, оған мен жауап бермеймін" деп көндіреді. Қыз оған алғысын білдірмекші болып, кафеге шақырып, ортақ бизнестерін талқылап, қыз іштей, "Осы жігіт менен бұдан басқа да бір нәрсе қалайды-ау" деп ойланып қалады. Жігіт өзінің түс көру саяхатын жалғастыра. Ұйықтап жатқанда өзінің денесін күзету үшін қызметке Санжиді алады. Келесі түсінде жігіт банктонап, сайтанға қарсыластық білдіріп, өзінің күшіне контроль жүргізуді үйрене бастайды. Мәселен, заттарды ой арқылы лақтырып, өзіне тарта алады. Тіптен өзінен де үлкен заттарды өмірге алып келуді үйреніп алады. Мысалы, мына қызыл машинаны. Кейін Хуа Эрдің кафесінде адамдар топырлап келе жатқанын көреміз. Бірақ бұл кафенің тартымдылығынан емес, арғы жақта сатта Санжи адамдарға кафеге кіріңдер деп ақша төлеп тұр екен. Сондай-ақ Санжи оған кеңеспен көмектескен сатушы шалға алғысын білдіріп, ақшаға тола дорба тастап кетеді. Ал кейін кешкі салқынмен Хуа Эрмен бірге көшелерді аралап сөйлесіп жүріп, жігіттің сценарист екенін түсініп, солай күніге қызды үйіне дейін шығарып салып жүреді. Көп ұзамай қызға өзінің түсінен алып келген қызыл көлікті, "Бұл саған арналған" деп айдауына рұқсат береді. Қыз, "Негіз сен танымал сценаристсің-ау" деп оймен бөліседі. Сол арада Санью қызды алғаш көрген түні, сол кезде қыздың өзінің жігітпен ұрсып қалғаны, ал одан кейін қыздың артынан еріп кинотеатрға барған сәтін есіне алып, қызды кинотеатрға алып барады. Қыз болса, "Сен жазған сценарий бойынша түсірілген кино бар ма? Қашан шығады?" деп жігітті тығырыққа тірейді. Жағдай жасарған жігіт, "Қой, оған шынымен сценарий жаза алатынымды көрсетейін" деп іске кірісіп, жазғанын Санжиге беріп, "Мә, мынаны түсінде оқы" деп табыстайды. Жігіт қызды әрдайым ойынан тастамайтын болғандықтан, бүгінгі түсінде ол төсекте Хуа Эрдің көптеген копияларымен жатқанын көріп, ұйқысынан атып тұрып, дәл қасында "Мына сценарий неткен керемет еді" деп жылап жатқан Санжиді көреді. Содан кейін екеуі сценарийді танымал кинокомпанияға сатып, қосымша "Ең танымал жұлдыздарды да тартыңдар" деп аямай ақша беріп, ол кинодан үлкен табысқа жетуді көздейді. Жігіт қызға жағу үшін тіптен өзіне арнайы кеш жасап, ондағы видеода өзін әлемге танымал сценарист, саяхатшы, жалпы өте табысты адам ретінде көрсетеді. Кейін түстердің бірінде Санью бір түрлі нәрсеге кезігеді. Ол медитация жасап отырған монахты көріп қалып, оның белінде тұрған нәрсені алайын деп қолын созып еді, бірақ сол сәтте оның қолы ыдырап кеткендей болады. Қолын тартып қалып еді, ол қайта қалпына келеді.
Жігіт тағы бір көреді. Ақыры белдікті алады. Сол сәтте манах екі түтін шығып жатқан саусақтарымен жігіттің кеудесін түртеді. Бірақ кейіпкер оған аса мән бере қоймайды. Ал манах пен айналасындағы заттар жаймен ыдырай бастайды. Кейінірек Хуа Эрді кезінде өзін өзі өлтіруге сәл қалған ғимараттың шатырына алып келіп, арнайы қыз үшін жасаған фейерверктер шоуын тамашалады. Сол мезетте қыз дәл осылай. Менің өмірімде жоқтан пайда бола салып келгеніндей, мені тастап жоқ болып кетпейсің ба деп еді. Жігіт жоқ, әрқашан сенмен бірге боламын деп уәде береді. Сосын жұп қыздың үйіне барып, қыз ваннаға кеткен сәтте, жігіт мына жақта оған шындықты қалай айтсам болады екен деп сөздер қайталап отырады. Кенеттен аяғасына оны көрінбейтін бір нәрсе ұрғандай болады. Кеудесін ашса, біреу оны екі саусақпен тырнап алған тәріздес көрінеді. Қыздың үйінен дереу кетіп, үйіне келіп, ол жақта Санши тола қыздармен өткіріп жатқан кешке еш мән бермей, бөлмесіне кіріп кетеді. Санжи, бүгін қандай олжа аламыз деп еді? Сангю, жоқ, бүгін ондай еш нәрсе болмайды деп жалғыз өзі ұйқыға кетеді. Түсінде ол биік бір ғимаратта жүр. Арғы жақта балконда күтіп тұрған бір фигура тұр. Жақындаса, бұл ыдырап бара жатқан өзінің бұрынғы нұсқасы екен. Ояна салып еді, иығынан тағы да жарақат көреді. Кейінде олар тіптен көбейіп кетіп, сондай ақ барлығы ол бұрынғы түстеріндегі сайтандармен шайқасында алған жарақаттардың орнына тұппа туры келеді. Аззан мен жігіт құймақша сатушыға келіп, кеңес сұрамақшы болады. Бірақ шалға жақындап еді, фургон келіп, бейтаныс адамдар оны ұрлап кетеді. Сәлден соң басынан қапты алып еді, жігіт тасталып кеткен ғимаратта Цянге есімді бандиттің адамдарының қоршауында отырғандығын көреді. Ол сабыр түрмен қалаған суммаларын беремін деп 10 миллионға келіседі. Сол жерде Санжиге қоңырау шалып, ақшаны алып келуін сұрайды. Бірақ ақшаны алып келгенде, онымен бірге Санжиді де алып кетіп, оны келіссөздер үшін қолданбақшы болады. Басқа шығу жол қалмағандықтан Сангю олардың барлығын пәтеріне алып келіп, ол ұрлаған өзінің барлық антиквариаттар жатқан жасырын бөлмесін көрсетеді. Цянге оны қинап тұрып, оның барлығын қайдан таптың деп мойындатпақшы болып жатқан сәтінде жігітті көруге біреу келеді. Оның қызы Хуа Эр. Администратор жігітке ішкі байланыс арқылы оның келгендігін хабарлап еді. Сангю қыздың қауіпсіздігі үшін дәл сонда қалуын сұрайды. Қыздың ренжіген түрін көрген администратор жігіттің пәтеріне көтерілетін басқа жолды айтады. Лифттен шыға салып еді, бас кеселердің бірі оны ұстап алып, Сангю жаға алып келеді. Сангю қызға осы уақытқа дейін сеніп жүрген жігітің сенің құлағыңа құлапша іліп жүрген білесің бе деп әдейі тиіседі. Сол сәтте бандиттердің бірі бастығына «Сен бізге тек ақшаны алып кетеміз деп уәде беріп едің ғой» деп наразылық білдіреді. Ол сөзді көтере алмай Цянге қолына темір киіп алып, жігітті әптен соққыға жығып жатқанда Санжи жаймен есін жинай бастайды. Цянге қызға жақындап еді. Хуа Эр оны теуіп, бандиттердің бірі оны ұстап қалған сәтте Санжи вазалардың бірін алып басынан бір ұрады. Сангю оны ұстап тұрған бас кеселердің бірін тістеп, қашпастан бұрын ішіне пышақ тығылады. Цянге өзі ұрған адамды атып жатқан сәтте әлгі үшеуі қашып кетеді. Бірақ олар ұзаққа кете алмайды. Сангюдің жарақаты тым ауыр. Бірақ бандиттердің бірі оларға жетіп, Сангюдің аяғына тағы да пышақ тығып, жігіттің ажалын жақындатады. Бірақ Санжи оларға қашыңдар, олардың назарын өзіме алам деп өмірін құрбан етеді. Екіге бір қарсы тұра алмай, Санжиді өлгенше ұрып жығады. Жоғары шыққандарында да қос қашықты тағы біреу тауып соққылай бастайды. Бірақ Сангю өлер халде болса да оның арқасына пышақ тығып өлтіреді. Қос жұп талып қалып, Сангю түсініксіз бір қирандылар арасында оянып жүре бастағанда оның үстіндегі қара субстанция ыдырай бастайды. Сәл жүріп есік қақпасына келіп түртіп қалып еді, ішінен өзінің соңғы бір ай ішіндегі естеліктерін көреді. Ұйқысы мен өңіндегі өмірін, тіпті өзінің дүкен қасында жедел жәрдем келіп алып кеткен нұсқасын да тамашалайды. Артынша алып кристалды дуалға келіп оны ұрып, мен ұйықтап жатырмын деп қайталай береді. Ақыр аяғында көп қан жоғалған жігіт талып қалады. Кенеттен оның денесі трансформацияға түсіп, ақырындап сайтанға айнала бастайды. Қолынан пайда болған мачетамен дуалды ұра бастап, сайтан болсам, аренда ақшасын сұрай беретін үй қожайынды өлердей ұрып, қарызын сұрап, қанымды ішкен Санжидің де көзін жояр едім деп елестетіп, көп ұзамай дуалды бұзып, өзінің шынайы өміріндегі пәтеріне тап болады. Сөйтсе мұнда оның шынайы денесі жатыр екен. Ол енді есін жиып жатыр. Сайтан еш уайымсыз мачете, тіпті пулеметті қолданып, бәсекелестерін бүкілін қырып жойып тастайды. Соңында Сангюге келіп, оны өлтіру үшін оның басына қару тағып еді, жігіт өлер дауыспен «Мен ұйықтап жатырмын» деген соңғы сөзін шығарып еді. Ол түсінен алып келген бүкіл құнды заттар сол мезетте оның үйімен тіпті
кезде ол сатып жүрген бай адамдардың үйінен ғайып болып кетеді. Сангью өлгенде есін жоғалтып көзін ашып еді. Бұрынғы кедей кезінде дүкен маңында отқан сәтіне оралады. Хуа Эр оны көріп қалып, "Сені концерттен көрген емес ме?" деп оны аяп үйіне алып келіп ыстық тамақ береді. Жігіт лапшаны ұрып жатқанда қыз оған, "Білесің бе? Сенің жазғандарыңды журналдан оқыған едім. Жай ғана жолым болмай жау" деп үміт селеп, аяққа тұрып алғанша "Менің кафемде жұмыс істей тұр" деп ұсыныс жасайды. Қыз оған, "Сенің мені ылғи аңдитыныңды білетін едім" деп еді. Жігіт өзімен өзі жылай бастайды. Жігіт қыздың кафесіне жұмыс істей бастағанда Хуа Эр оған сыйлайды. Жаңа оқиға, сценарийлер жазуға болатын жап-жаңа ноутбук. Одан кейін өзінің танысы Санжиге келіп, оның қарыз ақшасын беріп, "Бұдан былай мен сендер айтқандай емес, өзім қалаған сценарийді жазатын боламын" деп батыл қадам жасайды. Санжи сол сәтте оның ақшасын алмай, тіптен оған қосымша ақша береді. Өйткені ол Сангюдің ескі сценарийлерін бірін жақсы ақшаға сатқан екен. Сангю қуанып, ішкен астарын төлеп, біраз уақыт өтпей, жігіт табысқа жетіп, өзінің өмірін жайғастырып алады. Солай, әлгі құймақша сатушы шалға тамақ алуға келіп еді, шал кенеттен кезінде ол сый ретінде берген ақшасын қайтарып, ішін ашып, ондағы тыртығын көрсетіп, "Мен де сен сияқты түстер көретінмін. Бірақ соңында шынайы өмірден артық бақыт жоқ екендігін аңғардым" деп өмірден алған сабағымен бөліседі. Шалдың ойғасын тыңдап тұрғанда, оның арқасынан оның соңғы түсіндегі қирап кеткен жер шығады. Сөйтсе, әлгі сайтан ол дүкен маңайында оянғалы бері оны әлі аңдып келе жатыр екен. Түсінбей қалғандар көп болар. Қысқаша айтсақ, соңғы сценада жігіт түс пен өңнің арасында өмір сүріп жатқанын көрсек болады. Бұл өмірде жігіт еңбек, жігер арқылы жұмыс істесе табысты, бақытты бола алады. Ал қате қадам жасап, түсінде тағы да банк тонап, құнды заттар ұрлайтын болса, әлгі сайтан қайтадан келеді. Thank you.